Алматыда қара шапан мүсіні орнатылды. Бұл қазақстандық суретші Сырлыбек Бекбутаевтың еңбегі. Автордың айтуынша мүсін кездейсоқ таңғалмаған. Шапан орталық Азия мәдениетіне ортақ киім үлгісі. Құрметті қонаққа шапан жабу дәстүрі қалыптасқан. Бұл ұлттық мәдени кодтың өнердегі көрінісі дейді суретші. 3 метрлік шапан күйдірілген болат темірден өріліп жасалған. Салмағы жарты тонна. Жеке авторлық техникамен жасалған мүсінге суретші бір ай уақытын жұмсапты. Сырлыбек Бекбутаевтың шығармашылық идеясын жүзеге асыруға Алматы әкімдігі мен меценаттар қолдау көрсеткен. Ерекше арт нысанды Панфилов пен Қабанбай Батыр көшелерінің қиылысынан көруге болады. Біздің қоғамға қарасаңыз, көп Қазақстанның азаматтары шапан киіп, өзіміздің кімдігімізді сыртқы бейнесімен ажыратып жүрген сияқты. Мынау бір соның көрінісі сияқты болады. Конструкциясын орнынан тұрғызып, формасын шешкеннен кейін ары қарай күш талап етеді.